Қостанай облысына бірнеше күн бұрын 4 фура гуманитарлық көмек жіберілгені белгілі. Бүгін аман-есен елдің аманаты тиісті жерге жеткізілді. Өрттен зардап шеккен тұрғындар павлодарлықтарға алғысын білдірді. Біз қазір Қостанай облысының Аманқарағай ауылындамыз. Бұл өрттен ең көп, ең үлкен зардап шеккен ауыл болып саналады. Деректерге сүйенсек, шамамен 100-ге жақын үй өртеніп істен шыққан. Енді осындағы өрттен зардап шеккен тұрғындарға Павлодар облысының жұртшылығы да өздерінің көмектерін, қолдауларын көрсетіп жатыр. Яғни жергілікті Аманат партиясының және де Жебе қоғамдық бірлестігінің жастар рухы, жастар қанатының бастамасымен арнайы гуманитарлық көмек жиналып, осында алып келіп біз тапсырдық. Павлодар облысынан Торғай еліне соңғы 3 күнде жалпы көлемі 55 тонналық 4 жүк көлігі жөнелтілді. Оның ішінде құрылыс материалдарынан бастап, азық-түлік, киім-кешек, тұрмыстық техникалар бар. Біздің қайғымызға ортақтасқан барша қазақстандықтарға алғыс айтамыз. Әсіресе Павлодар облысының тұрғындарына көп рахмет. Нашей беды.